Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Тұран мөлтек ауданынан осындай тамаша 800 шаршы метрді құрайтын үлкен торговая площадь жалға берілуде. Алатау батыры көшесінің бойында, Бәйдібек даңғылынан, Бәйдібек би даңғылынан сәл ақ ішке кіреміз. Осындай тамаша екі деңгейлі ғимарат шұғыл түрде жалға берілуде. Мінекей, сыртқы көрінісін көрсетеміз. Мынау Алатау даңғылы, Алатау батыры даңғылы. А сыртынан, мінекей, мынандай тамаша екі деңгейлі тамаша көрінісі. Мінекей, соңғы заманауи үлгіде салынған торговый домды шұғыл түрде жалға береміз. Бірінші этажы торговая площадь, екінші этаждары офисный помещение. Қазір оны да көрсететін боламыз. Ал мына екінші этажына келетін болсақ, осындай тамаша, өте үлкен, кең коридор. Мінекей, бұл коридордан 11-де кабинет кеткен: бес кабинет сол жақта, бес кабинет оң жақта и және мына жерде және екі бірдей кабинет. Осындай офисный помещение. Бірінші этажының бәрі жаңа көрдіңіздер, зал. Мінекей, шұғыл түрде қолжетімді бағаға жалға берілуде. Барлық коммуникация жүргізілген. Алып үлгеріп қаламыз. Тұран мөлтек ауданы.